Әйелдерді қорғау керек, балаларды қорғау керек. Әйел адам баланың құқығын қорғау керек әрине. Бірақ та оны енді қорғаймыз деп асыра сілтеп қатты кетіп қалмау керек. Ату жазасына кесу керек. Әйелдерді қорғау керек, балаларды қорғау керек. Қазіргі ондай жағдайлар көп болып жатыр. Хабарда естіп жатырмыз, телефоннан да көріп жатырмыз. Обал, обал, әйелдерге, балаларға обал. Заңды күшейтсе болмайды жаным. Қазір заман қиын болып кетті ғой. Содан шығар енді. Жұмыс жоқ. Өзіміздің балаларда жұмыс таба алмай жүреді. Жұмыс жоқ, жастарға қиын сол. Сол мәселе, жастарға жұмыс берсе, ең бірінші жұмыс керек. Жұмыссыз жүргендер неше түрлі жамандыққа барады ғой. Баланы тәрбиелеу үшін бірінші өзіңді тәрбиелей дейді ғой. Адам өзінің әкесі өзін тәрбиелеу керек. Содан кейін баланы тәрбиелеу керек. Мына өзі бір күрделі сұрақ қой айналайын. Бұны бірден былай жауап беру оңай емес. Енді президенттің ондай бастауы бәрі дұрыс қой. Қорғау керек. Отбасында неше түрлі жағдайлар болады. Оған да себептері бар қазіргі мына қиын кездерде. Сондықтан әрине енді ол әйел адам баланың құқығын қорғау керек әрине. Бірақ та оны енді қорғаймыз деп асыра сілтеп қатты кетіп қалмау керек. Кәдімгі тиянақты зерттеп жан жақты қарау керек. Оның бәріне кәдімгі пікір, көпшіліктің пікіріне санасу керек. Оған енді президент ондайға не қылса, ол өте бір үлкен шаруа. Оны әрине бәріміз де қолдаймыз. Қазір президенттің әр саладан істеп жатқан ісінің бәрі де дұрыс біздің ойымызша. Енді халықтың ойы солай. Енді қазір бір жақты ғана кінәлауға болмайды, енді екі жақта да болады. Енді ол әрине тәрбие деген тәрбие, мына қазақ ата бабамыз айтады ғой, тек деп. Ол үй отбасында қандай тәрбие көрсе, кейін ол мына қоғамда жүргенде соны белгілі болады өзіне. Ал енді әйел адамға енді ол жаңағы зорлық, зомбылық, қол жұмсау деген, оған енді мен қарсымын. Ол заңды түрде қарау керек. Енді бірден қол көтергісін апарып ер адамды отырғызып тастауға болмайды, деді ол. Оны зерттеу керек. Оны үйтсеңіз екінің бірін бәрін отырғызуға болады. Енді мысалы жаңағы кішкентайларды зорлаудан бастасақ ату жазасына кесу керек. Қамап шығарып жатыр ғой даже. Қамап шығарғаннан кейін ол не істемейді? Бір отырып шыққан адам не істемейді? Білгенін істейді. Содан заң жоқ та, жоқ болғасын барып отырып келе салады, өлтіреді де отырып келем, шығам, тағы дальше істейді. Ол солай істеп жатқан жоқ па? Ату жазасына кесілді бар ма бізде? Ондай жоқ. Сосын білгенін істейді. Бүгін міне біреуді өлтірді, қамалады, 10 жыл отырып шығады, болды, бітті. Заңды күшейтуге қарсымын. Себебі отбасыда жағдай неше түрлі болады. Заявлениемен жазған кісілер бар, әйелдер, иә, шынымен олар мәселе, проблеманы өз семьяда шешу үшін олар жан жаққа шығарып жүр. Мәселе үкіметке шығарып жүр. А бастамасы семьядан бастау керек бізінше. Соны мен қарсымын шығарғанға. Расында да зорлық зомбылық балаларға болсын, әйелдерге болсын жүріп жатыр ғой. Расында да оған қатал жаза керек деп ойлаймын. Әсіресе балаларға жасаған сондай зорлық зомбылықтарды күшейту керек. Ол деген дұрыс емес енді. Отбасыда қанша дегенмен ондай нәрсе болып тұрмау керек қой. Мен қарсымын, иә, әрине заңдылықты кішкене күшейту керек деп ойлаймын. Менің ойымша солай.